Эбола вирусының жайлауына байланысты Францияның Air France әуе компаниясының жұмысшылары Батыс Африка елдеріне ұшудан бас тартып отыр. Компания басшылары мұндай қауіпті жағдайда экипаж мүшелері өз міндеттерін атқарғысы келмейді дейді. Естеріңізге салайық, Эбола безгегі Еуропа елдерінде де белгі бере бастады. Жуырда Германияда қауіпті вирус жұқтырды деген күдікпен бір әйел ауруханаға жеткізілді. Сонымен қатар ауру ошағы Испания мен ақшта тіркеліп отыр. Жалпы Эбола безгегінен 1229 адам көз жұмды.